Сәлеметсіздер ме? Мен Бану Нақышбек қыздарыңыз боламын. Бұл менің алғашқы қазақша бейне жазбам, сол үшін кішкене қобалжып отырмын, айып етпесіздер. Мен өзімді қысқаша таныстыратын болсам, мен жас түркологпын, ал дәл қазіргі таңда мен Түркиядағы Денизли қаласының Памуккале университетінде түрк тілі және әдебиеті мамандығы бойынша 2-ші курс докторантымын. Мен бұл видеоны қазақ тілінің жанашыры, анау-мынау емес, шынайы жанашыры, тек қана қазақ елі үшін емес, бүкіл түркі әлемі, түркі жұрты үшін болашағын, келешегін алаңдап, өзінің бір үлесін қосып жүрген түрколог, маман, тілші, аудармашы Оғыз Доған ағаның арнасына арнайы дайындадым. Неге десеңіз, себебі бұл кісі өзін жалғыз емес екендігін білсін деп, оның қолдаушылары жастардың бар екенін білсін деген оймен осы бейнені дайындадым. Жалпы мен мынаны атап өткім келеді. Жалпы Қазақстан жайлы, қазақтар жайлы, қазақтың мәдениеті, салт-дәстүрі жайында өзімнің бір кішкене үлесімді қоссам деген оймен түркше YouTube каналын ашқан едім. Сол жерге қаласаңыз жазыла аласыз. Казахстана ve Kazak kültürünü genel olarak Kazakları merak eden kardeşlerime özel kendi YouTube kanalımı oluşturmuştum. İsterseniz buradan ulaşabilirsiniz. Жалпы біз көпшілігіміз білеміз, Оғыз ағаны Қазақстандағы қазақ тілінің күшеюіне, оны талап ету арқылы шаралар жасап жатқанын білеміз. Оның қатарында Руза апайымыз да бар, біздің Қазбек, Иса сияқты ағаларымыз да бар. Бірнеше кісілерді атап өтуге болады. Әрине, бұл кісілерді, мысалы аталған кісілерді мүмкін біреулер мұны бір пиар немесе бір жаңағы өзін көрсету деп ойлайтын болуы мүмкін. Оны ойлайтындар, әрине, жақсы ойламайтындар, араға іріткі салушылар, немесе қазақ тілін менсінбейтіндер, орыс тілін қазақ тілінен жоғары қоятындар. Міне осы кісілер осындай жаман ойлар ойлауы мүмкін. Жалпы менің түсінбейтін бір-ақ нәрсем бар. Қазақстан деген алып мемлекетте қазақ тілі бола тұра, неге біз өз-өзімізбен қазақша сөйлесіп, неге біз мемлекеттік немесе басқа жерлерде, қоғамдық ортада біз өз тілімізде қызмет ала алмаймыз? Неге? Бақандай 30 жыл болды. Ширек ғасырды асты, жарты ғасырға жақындап келеді, ал біздің көрсеткіш мынау. Мен осыған түсіне алмаймын. Бұл өте трагедиялық жағдай деп айтуға болады. Бұл мәселеге біреулерді кінәлап, оған мынау кінәлі деп жасауға болмайды әрине, өйткені қазақ тілінің мәртебесін көтеретін мына біз жастар, кейінгі ұрпақ, қазіргі біздің мынау алдымыздағы үлгі аларлық аға-апаларымыз, осы кісілердің қолдауымен біз қазақ тілінің мәртебесін көтере аламыз. Маған ең ауыр тиетіні, мен қазір өзім Түркияда оқимын, бірнеше жыл болды. Осы сұрақты маған менің айналамдағы достарым, Түркиядағы достарым, ағай-апайларым, мұғалімдерім қояды. Осы сұрақты қояды маған. Үнемі жаңа ортаға тап болсам, маған осы сұрақты қояды. Қазақстанда неге сендер өз-өздеріңмен орысша сөйлесесіңдер? Және сендер неге әліге дейін сендер тәуелсізсіңдер ғой, неге сендер әліге дейін орыс тілін қолданасыңдар? Міне осы сұрақты маған қояды. Мен бұл сұрақтан шаршадым, кейде намыстанамын мен бұл сұрақтан. Өйткені мен жауап беріп, мен не деп жауап берерімді де білмеймін. Тіпті мен не деп жауап беруім керек, айтыңыздаршы, не деп жауап беруім керек мен. Бір мысал айта кетейін мен. Кішкентай ғана бір мысал, жай ғана, қарапайым ғана бір мысал айта кетейін. Біздің тілдің қандай мәртебеде екенін. Өйткені мен көзіммен көріп келе жатырмын. Осы Түркияда мыңдаған студенттер білім алуда. Олар қазір қайта алмай жатыр, мен сияқты қайта алмай жатқандар бар. Солар Telegram парақшасында арнайы біз группа аштық. Осы бірігіп группа аштық. Ол группада қазір 700-ге жуық қазақстандық азамат бар. Оның ішінде студенттер көбісі, студент еместері де бар. Оның ішіндегі көбі қазақтар, мен оны білемін, аттары шығып тұрады. Танитындарым да бар. Ал енді осы Қазақстан азаматтарының сөйлесетін тілін айтайын сізге, орысша. Бұл топта жазатындардың 99% орысша. Яғни барлығы түгелдерлік
орысша сөйлеседі, орысша жазады. Жарайды, иә, біз түсініп оған алатын мәліметтерімізді алып жатырмыз. Бірақ бір 3-4 қана біз Қазақстан азаматы ретінде біз жаздық. Біз Қазақстан азаматымыз ғой, неге біз қазақ тілінде сөйлеспейміз деп жазып қалдық. 3-4 қана адам біз жаздық осылай. Сонда қалған бізге жабыла кетті. Сендер қазір нацизм жасап жатсыңдар дейді. Сонда мен Қазақстан азаматы ретінде қазақ тілін сөйле деп айтқаным үшін, қазақша айт деп айтқаным үшін мен сонда нацизм жасап тұрмын ба? Сонда мен нацизм, осы жерде нацизм көріп тұрсыздар ма? Айтыңыздаршы, бір қазақша айт, немесе қазақша сөйле, немесе қазақша жаз деген сөзде нацизм деген нәрсені көріп тұрсыздар ма? Айтыңыздаршы маған. Міне дәл осылай барлығы жабыла кетті. Жабыла кеткен соң тақырыпты жай ғана жауып қоя салдық. Не істейміз енді? Амал жоқ. Бұл жай ғана бір мысал. Бұндай мысал жетерлік. Бұл жай ғана бір Қазақстанның азаматтарының шетелдегі бет бейнесі. Міне осылай. Оғыз ағаның алдында мен бір видеосын көріп қалдым. Сол жерде Оғыз ағаның айтқан сөздері өте қатты әсер етті маған. Өзім бір қатты сондай денем түршігіп қатты әсер алдым мен. Мына жерге сол Оғыз ағаның айтқан сөздерін кішкене қойып өтсем деймін. Азамат ретінде мен мұны өйткені мен қалай қараймын Мағжанның бетіне. Әрбір қазақ азаматы, сіз Әлиханды үлгі тұтасыз ба? Сіз Мұстафаны үлгі тұтасыз ба? Міржақыпты ма? Өзіңіз сұрауыңыз керек та. Мен жай оны жақсы көремін, құрметтеймін, шәкәрім деп айтпай-ақ, ол дүниеге барғанда мен қалай бетіне қараймын деп ойлауым керек. Міне көрдіңіздер ғой, расымен де біз ертең мына бабаларымыздың айтып кеткен сөздерін, айтып кеткен нақылдарын біз жерге тастап, таптап, ертең ана өмірге барғанда біз олардың бетіне қалай қараймыз. Бұл мен емес, бұны Оғыз аға емес, бұны әрбір қазақ баласы өзіне қою керек деп ойлаймын. Бабалардың, даналардың рухын сыйлап, тек қана олардың рухын емес, қазақ тілінің мәртебесін, қазақ тілінің рухын сыйлауы үшін, мәртебесін көтеруі үшін барынша атсалысу керек деп ойлаймын. Жалпы бұл жерде барлығымыз бұл сұрақты өзімізге қоюымыз керек. Біз неге өзіміздің тілімізді жерге таптатып, жетімсіретіп, жәутеңдетіп қоюымыз керек? Неге? Ертең ағамыз айтпақшы, біз ана өмірге барғанда Әлихандарға, Мағжандарға біз қалай жауап береміз? Міне осы сұрақты барлық қазақ баласы өзіне қою керек деп ойлаймын. Бұл үшін мен Оғыз ағаға тағы да алғысымды, ризашылығымды білдіремін. Біз білетін Әлихан, Міржақыптар, мысалы қазақ баласының оянуы үшін терін төкті. Ахмет, мысалы масасы арқылы, Міржақып оян қазақ арқылы қазақты барынша рухтандырып оятуға тырысты. Ал енді қазіргі кезде сол қазақты біршама оятуға себепші болып жүрген Оғыз ағамыз тек қана бұл қазақ елінде емес, қазақ тілінің емес, бүкіл түркі әлемінің, түркі жұртының жағдайының жақсаруына, түркі әлемінің рухының көтерілуіне, түркі әлемінің бірлігі үшін еңбек етіп жүрген Оғыз ағамыз өз үлесін қосып жүр деп ойлаймын. Жалпы біз Ахметті, Әлиханды неге айтып жатырмыз? Сол Ахметтің заманында, Әлиханның заманында қазақ халқы ғана емес, бүкіл түркі халқының бостандығы, түркі халқының болашағы жайлы ойлап, алаңдап, әр түрк халқын оятуға тырысқан. Мысалы, Анадолыда Нихал атсыз Зия Gökalp сияқты, немесе татарлардан Абдуллах Тукай, сонымен қатар мына өзбектерде Чолпан, қырғыздарда Қасым сияқты, біздегі өздеріңіз білесіздер бірнеше біздің зиялы қауым өкілдері, осылардың барлығы тек қана біздің түркі әлемі үшін, түркі жұртының болашағы үшін, түркі жұртының тілі үшін, ұлты үшін терлерін төкті, еңбек етті. Халыққа шығармаларын, еңбектерін аманат етті. Міне осы ғалымдардың айтқан әрбір сөздерінен біз нәр алып, рухтанып, олардың сөздерін біз жерге тастамауымыз керек. Және сонымен қатар біздің Оғыз ағамыз қазақ тілін тек қана Қазақстанда қорғап жүрген жоқ. Ол
қазақ тілінің грамматикасы, қазақ тілінің фонетикасы деген кітаптары арқылы осы кітаптарды жазып Түркияда да шығарды. Міне өзінің қосқан үлесі. Өзбек тілінен де кітапты түркішеге аударып шығарды, және Шығыс Түркістандағы бауырларымызға, қандастарымызға арнап та кітап аударып шығарды. Түркістан қайғысы деген. Оғыз ағама мен үлкен ризашылығымды білдіремін, басымды иемін. Осы кісі сияқты үлгі аларлық кісілердің көбейгенін қалаймын, және де аға апаларымыздың артынан ізімен келе жатқан жастардың бар екенін тағы да еске салғым келеді. Біз тұрғанда қазақ тілі ешқашан құламайды, қазақ тілі ешқашан өшпейді. Оны біз өшірмейміз. Мағжан атамыз сеніп кеткен сенімді біз ақтаймыз деп ойлаймын. Кейде осы мен ойлаймын, неге біз осы тіл, ұлт деп қана ұрандап жүреміз? Неге біз анау дамыған елдер сияқты, Американың немесе Жапонияның ғалымдары сияқты бір ғылыммен айналысып, мұхитты, жердің астын, жердің үстін, көкті, ғарышты зерттеп, ғылым мен техниканың дамуына үлесімізді қосып, қашан біз қазақтың атын, қашан біз түркі әлемінің атын шығарамыз деп кейде ойлаймын. Осы сұраққа өзім жауап беретін болсам, күндердің бір күнінде бұл тіл мәселесі де, ұлт мәселесі де, және басқа да толып жатқан мәселелерде бір күні өз орнын тауып шешілетініне сенемін. Және біздің елден немесе түркі әлемінен ғалымдар шығып, олардың жеткен жетістіктерін айтып, осындай бейнежазбалар түсетін күнге жететініне мен сенемін. Жалпы қысқасы, елім деген, жерім деген, барым деген, нарым деген қазақ жастар бар кезде қазақ тілі ешқашан жетім қалмайды. Оны ешкімге таптатпаймыз, таптамаймыз. Аталарымыздың рухын қолдаймыз, олардың аманатына қиянат жасамаймыз. Біз өліспей беріспейміз. Қазақ жастарын оянуға, тереңірек ойлануға шақырамын. Оғыз ағамның сөзімен аяқтайтын болсам, қазақша сөйлеңіз.